Астананың 20 жылдығын орай Елордада жас ақындар арасында мүшәйір өтті. Байқауға еліміздің түкпір-түкпірінен 400-ге жуық қаламы қарымды жас ақын қатысты. Ал бірнеше сағат бұрын ғана мүшәйірі жеңімпаздар анықталды. Оларды құттықтау үшін қоғам, мемлекет қайраткерлері мен мәжіліс депутаттары да келді. Астана қаласының әкімдігі ұйымдастырған бұл мүшәйра жас ақындардың шығармашылығына шабыт беретін айтулы оқиға болды. Сай шарты бойынша үміткерлер Астана жастар жүрегінде, Астана 20-дағы жас қала және еркін тақырып бойынша үш туындысын қазылар алқасына ұсынды. Ыбырай Алтынсарин атындағы Арқалық педагогикалық институт студенті Дәния Сәтбекқызының поэзиясы «Мыңнан тұлпар, жүзден жүйрік» болып танылды. Астана туралы бір өлеңімді оқып берейін. Астана, Астана, сенде сезім бар, махаббаттар бар алғашқы, өзіңде өткен кезім бал, естеліктерімен жақсы. Бұрымын тарап таңалды, сыланып өскен еркемен, сұлулық арбап жанарды, суығыңа да өртенем. Қаламы ұшқыр, ойы жүйрік бойжеткенге дипломмен 300 мың теңге көлемінде сыйақы берілді. Ұйымдастырушылар екінші орын алған екі адамға және үшінші орын алған тағы үш ақынға ақшалай сыйлық табыс етті. Біз несімен таңғалдырамыз мысалға? Өзіміздің соншалықты тіліміздің бай екендігімен, тіліміздің де, үніміздің де бар екенін көрсете білетіндей біздің азаматтарымыз жоқ емес. Міне бүгінгі таңдағы сұрыпталып шыққан жастардың мүшәйрасында сол ақындарды көреміз деп ойлаймыз. Шындықты сұлулықпен ұштастыра білген жас ақындардың мүшәйрасын болашаққа бағдар рухани жаңғыру мемлекеттік бағдарламасы аясында Астананың қоғамдық даму істері бойынша басқармасы ұйымдастырды. Ләззат Ахметжанова, Бахнур Әлібай, Дидар Елеуов, Информбюро, Астана.